Қайырлы күн, құрметті көрермен, тікелей эфирде ақпарат сазды Күншуақ бағдарламасы. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін деген тілекпен хабарымызды бастаймыз. Ақжайық арнасынан ажырамаңыздар. Жүрсем де сағынамын гүл қалады, жусанын алашаңын. Аңсатты сағын болып ауылдай, қап кеткен бала шағын. Жетелеп қала жаққа кеудемді алып кетті. Мен кеттім сол ауылда, бірақ та жүрегім қалып кетті. Қалада кейбең тірлік, ауылда сағынып көз ілесі. Шынайы адалдықтың мекені екенін сезінесі. Жүрсем де сағынамын гүл қалада, жусанын алашаңын. Аңсатты сағын болып ауылдай, қап кеткен бала шағын. Жүрсем де сағынамын гүл қалада, жусанын алашаңын. Аңсатты сағым болып ауылдай, қат кеткен бала шағым. Қаланың тірлігі қысылтая, батырды жадау мұңға. Әжемнің шайын ешкім келеді, қайнаған самауында. Гүл қала біліміз деп аттанға, жастардың бір мекені. Қасиет қадіріне ауылды, қарттырдай кім жетеді. Жүрсем де сағынамын гүл қалада, жусанын алашаңын. Ай, ай, аңсатты сағын болып ауылдай, қап кеткен бала шағын. Жүрсем де сағынамын гүл қалада, жусанын алашаңын. Аңсатты сағын болып ауылдай, аңсатты сағым болып ауылдай, қап кеткен бала шағым. Құрметті көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Телефондарымыз экрандарыңыздың төменгі жағында көрсетіледі. Байланыста болайық. Енді хабарымыздың бүгінгі қонақтарымен таныстырайын. Республикалық халықаралық байқаулардың лауреаты, ерен еңбек үшін медалінің иегері, Ғарифолла Құрманғалиев атындағы Батыс Қазақстан облыстық филармониясының әншісі Қайырханов Айбар Асқарұлы, облыстық республикалық байқаулардың жүлдегері, әнші, сазгер Қуанышәлиев Медеу Сырымұлы және қаламыздағы нөмірі 21-ші жалпы орта білім беретін мектептің мұғалімі Бекмағамбет Төрехан Құрманбайұлы. Қош келдіңіздер. Рахмет. Айбар Асқарұлын жайық жұртшылығы жақсы таниды, жақсы біледі. Ал сіздер өздеріңізбен толығырақ таныстырып, әңгімелеп берсеңіздер. Кезек өздеріңізде. Мен енді Черекті ауданы Ақсуым ауылында 1988 жылы дүниеге келген. Сол ауылдан
білім алып, сол ауылдан өнерінен нәр алып, осы қазір атаңда осы шығармашылық, композиторлық, әншілік пен қызмет, жеке шығар, жеке қызметте шығармашылық пайналсам, осы бала кезден бойға дарыған дарым ғо, соны артымызға келе жатқан, артымыздан келе жатқан әншектер, бауырларымыз бір дүние қалдырайық, бір сапалы әндер жазайық деген ниетте, сондай мақсатта жұмыстанып жатырмыз. Енді шығармашылық жолға келсек, енді қазіргі таңда 30-ның үстінде әндерім бар. Оның жарыққа шыққаны, өнделіп айтылып жүргені 17-сі, 15-те ғана әнім. Жарыққа шықпай тұрғаны көп, әлі жұмыстануға болады енді. Сол мақсатта жұмыстанып отырмыз. Шақандырыңызға рахмет көп-көп. Шығармашылығыңыз туралы бағдарлама барысында толығырақ әңгімелейміз. Төрехан. Мен енді нөмір 21-ші мектептің көркемдік пәні мұғалімімін. Бұл енді Медеу Сұрымұлыны сөйінді кезден бері танимыз. Шығармашылық тығыз байланыстамыз. Осы үш ай турасында осы әндерім бар екенін көріп, жаңағындай мән беріп, сөздеріне жалпы көбіне Медеудің айтатын әндерінің көбі енді патриоттық туған жер болғаннан кейін қолдау көрсетіп келіп отырмын Медеу бауырыма. Өзіңізде өнерден алшақ емес? Өзімде өнерден алшақ емеспін. Қазіргі таңда той саласында қызмет етемін. Әулеттің тойларын басқаратын асауым. Жақсы. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, 30-ға жуық ән шығардың деп. Кез келген музыкалық дүниені дүниеге келу оңай емес. Оның барлығы шығармашылық жұмыс. Кейбіреулер айтып жатады, жаным тыныштықты қалайды. Тыныш кезде ғана тамаша туындылар туады деп. Ал өзіңіз қай уақытта әуен жазумен әуестенесіз? Мен енді негізі бірінші әнім 9-шы класс оқып жүргенде шыққан. Ол болады ғой, бала махаббат деген. Ол бәріңіздің де тағдырларыңыздан өткен, мойындарыңыздан өткен болар енді. Сол ардағым деген әнім бар еді, соны әлі жарыққа шығара алмай жүрмін. Сол 9-шы кластан бастадым шығармашылық. Не себепті жарыққа шығара алмай жүрсіз? Енді бұл енді құпия болып қалсын дейін. Сол енді Аллаға аса үлкен үлкен алға мақсаттар қойдым. Соның еңбегін көрсем, жемісін көрсем деп осындай мақсат қойдым. Сол енді айтарым. Енді Айбар Асқарұлы, өзіңіз облысымыздағы мықты музыканттардың бірісіз. Көрермен ретіндегі пікірім. Артыңыздан еріп келе жатқан буын бар. Олардың аяқ алыстарын үнемі қадағалап отырасыз ба? Кімдердің шығармашылықтары өзіңізге жақын? Ассаламу алейкум. Құрметті бүгінгі Ақжайық телеарнасын көріп отырған көрермендер, армысыздар, күншуақ бағдарламасы, армысыз құрдас, сізді де көргеніме қуаныштымын. Тұрар Ғабдашитұлы, биылдыққа сіздің бағдарламаңызға енді келіп отырғаным, осы отырғаным жылдың аяғы болса да әйтеуір сіздің бағдарламаңызға келіп қалыппын. Ол да бір сәтсіз қамалып тұр солай. Енді бүгінгі бағдарламаның негізгі тақырыбы арамызда отырған досымыз, замандасымыз, әуесқой композитор, әнші Медеу Сұрымұлына байланысты болып тұр, соның шығармашылығына байланысты болып тұр. Енді мен Медеханыңмен танысқан күндерім туралы айтқым келіп отыр. Ол таныстығымыз былтыр көктемде Қадыр Мұрзалиев атындағы мәдениет және өнер орталығында Абдрахманов Қадыр Харисұлының шығармашылық кеші өткен. Соның шығармашылығында мен ән орындағанмын, ағаларға сағыныш деген сол Қадыр ағамыздың сөзін жазылған. Сол кезде Медеханыңды да көріп қалдым. Ол да сол ақын ағамыздың сөзіне жазылған ән, өзі әнін жазған екен композитор болып, соны өзі орындады. Сол жерде танысып кетіп, сол кезде шығармашылық байланысымыз жайлап-жайлап бастай бердік. Өзі де сол әндерін барын айтқан, әндерім шығып отырғанын айтқан. Сол кезде және бір осы сіздің даусыңызды естіп, осы бір әнді сізге
деп ойлап жүргенім деп іштей маған өзін ілтипатын айтқан. Сол кезде екіміз достасып таныстық болдық. Бірінші таныстығымыз сол. Содан бері, былтырдан бері тек бұйыл, бұйыл бір жылдан кейін өзін ән ұсынып, сол ән мен орындадым. Ол әнді бағдарлама барысында орындайсыз? Бұйырса, Алла қаласа, иә. Ән сөзін жазған біздің жергілікті ерке ақын, айтыскер ақын, айтыскер ақынымыз Жансая Мусин алатын. Сол әнді орындап келатырмын. Енді Медахан өзі айтқандай, 30 шақты әні бар деді, оның ішінде шыққаны бар 15 шақтысы деді. Бұйырса, шығып қоятырғандар Алла қаласа шығар. Шығармашылығы әлі де алға қарай өрге басар. Өзінің орындаушылары мүмкін әлі табылмай отырған шығар. Бұйырар деп ойлаймын жалпы. Сондықтан Медаханға шығармашылық табыс деймін. Әмин. Медеу Сырымұлы, өзіңіз кімдермен шығармашылық байланыстасыз? Жаңа Қыдыр Харисұлы деп айтып қалдыңыз. Жалпақтал жұртшылығы жақсы танитын мықты ақын. Иә. Сол Қыдыр ағам бастаған сол ең үлкен шығармашылыққа келгенде сол Қыдыр ағамның ұлыңмын мен ауылым деген сөзінде сол аға мен рұқсатыңыз берсеңіз мен осыдан ән шығарайын деп сол кісіден батасын алып сөйтіп үлкен шығармашылықтан Қыдыр ағаммен бастағанмын жолымызды. Сол енді қазір шығармашылығым енді Жансая апам, жерлес ақын апамыз, Ақыштау апамен де хабарласып үлкен үлкен жаңағы шығармашылық ақыл кеңесін алып тұрасыз. Ақыл кеңесін алып, батасын алып осылай үлкен кісілердің батасын алып енді ары қарай дами түсу енді мақсатымыз ғой. Ендіше сөзімізді сазбен әрлей отырайық. Ұлыңмын мен ауылым деген тамаша туындыны барша Ақжайық арнасының көрермендеріне тартып етсеңіз. Бәрекелді. Өзіңізде. Біздің сахнамыз мінекей. Өнеріңізді көрейік, қанекей деп қояйық. Сауықтар шайқалсын бауымыз жаңарып жасарсын гүлденсің айбарлы ауылымыз өзің боп бақ берекем тойлансын шат мерекем жер көктен іздегенімде басқа емес нақ сен екен Тамырын тереңге мағынып, жасай берсен ауылым. Өзіңе кіндігім байланған, ұлыңмын мен ауылым. Тамырын тереңге мағынып, жасай берсен ауылым. Өзіңе кіндігім байланған, ұлыңмын мен ауылым. Түнде де мейманға жабылмас есігі Қазақтың хақ түрі қашанда қонаққа тиісілі Ұрпаққа бақ боп қонған ауылым аппа құрдам Келешек жастарыма да болшы сен басты қорған
Тамаша, әнекен, ауыл дейтін енді ауыспайтын Астана ғой. Әрбіріміздің туған жеріміз өзімізге Мысыр шәһәр. Осы әнді орындап тұрған кезде өскен өлген есіңе түседі екен. Жалпы кез келген мәтінді алған кезде мәніне қарайтын сияқтысыз ғой. Қаншалықты талғампасыз ән таңдауға келгенде? Енді бұл ән таңдауға келгенде енді әннің сапасы өзіңіз айтқандай. Сол енді көбісі айтады, хит әндер неге шығармайсыз, қабілетің жетеді ғой деп. Мен айтам, енді жер, ауыл, елден, отаннан бастау алмағанда өнер жолында енді хит ән жазуға ондай турашылық білдірмеймін. Жеңіл желпі. Әннің сапасы, сапалы тарихи қазақтың көне қара сөздерін осы әнге енгізіп, әнімен сәйкестендіріп, осы алға қарай жылжып келе жатқан жайымыз бар. Мәтіні мәнді, әуені сәнді дүниелердің ғұмыры қашанда ұзақ болатыны бесенеден белгілі жайт қой. Кез келген туындыны таңдап алған кезде осы өлеңнің шығу тарихын, жалпы себебін сұрайсыз ба? Иә. Енді өзіңіз жерлес ағам деп айтып кеттіңіз ғой, Қыдыр Харисұлын. Ол кісінің енді кітабын ала келген, тарихы бәрі жазулы. Сол ұлың менмен ауылым деп өзінің ауылына, мен осындай ұлымын деп ағамды шығарған ғой. Енді соны дәріптеп, жаңа сөзіне мән беріп, өйтіп ағамнан сұраған жайым бар. Осылай тамаша ән туды ағамыздың туындысынан. Негізі медиадегі осы шығармашылық айналысқалы байқағаным, әнді жазарда кезде сөзге мән береді. Оның бір арманы, мақсаты, бұлай жаңа айтқанда жеңіл желпі ән шығарып, бұл ата шығарғанша, қарапайым осы бір әнім болса да, елдің аузында қалса екен деген арманы бар қазіргі таңда. Қазір 15-20 шақты өлеңі бар ғой әндері. Бірақ соның біреуі қалса, бір арман мақсат орындалды деп өзі есептейді шығын. Сондықтан да жеңіл әндерге көп мән бере бермейді, шама келсе жақынамайды. Шама келсе сол тарихы мол, жаңағыдай сөздің қоры мол, жаңағыдай әдемі сөзі де әні де әдемі шығармаларға тоқталады көбіне. Әніне қатысты кәсіби музыканттың пікірін білсек. Енді жаныңызға да сіздің баяу әндер жақын ғой. Иә, енді өзім классикпін ғой, дегенмен де классикпін деп басқа да әндерді айта алмай отыруға болмайды. Әндерді міндетті түрде айту керек. Мысалы үшін сонау 40-60 жылдары классик біздің қазақ даласында, қазақ елінде классика опера жанры дамып отырған кезде бізде де осындай мықты композиторлар болған. Солардың бірі Шәмші Қалдаяқов десек болады. Сол кездерде ол кісі де осылай ел қатарлы жүріп ән шығара берген өзі. Сол сияқты Медеханға да осындай жол түсіп тұр деп ойлаймын. Ол да бір өнер деген алланың сыйы ғой, сондықтан оны дамыту керек. Енді Медехан екеуміз сөйлескен кезде біле келе ол кісі оқуынан шығып кеткені туралы кішкене мәлімет айтқан. Енді бұйырса, алла қаласа жалғастырса деген ниеттемін. Себебі білім керек, оқу керек. Бойдағы дарынды дамыту керек. Дамыту керек міндетті түрде. Музыкаға деген ол білім керек музыкаға. Ал енді медеудің өзі нота білет. Өзі шығарған әндердің бәрін нотаға түсіреді. Ал нота деген музыканың тілі. Музыканың тілін білген әнші болсын, композитор болсын, жалпы музыкант болсын, бұл ілгері жүреді деп ойлаймын алға қарай. Тамаша. Енді сіздің орындауындағы әдемі әнге де кезек берейік. Алдымен айтып өтсеңіз, осы ән қалай қоржыныңызға түсті жаңа?
Басын бастап едіңіз. Рас, былтыр сол Қыдыр ағамыздың кешінде кездесіп, екеуміз әңгімесі болып танысқан кезде, бұл ән туралы айтқан. Ерке өзен Ақжайық. Ерке өзен Ақжайық. Соны тек былтыр биыл тағы да екеуміз тағы кездесіп, ол туралы айтып, соны орындауға маған өтініш жасады. Мен алдым, ән керемет, тамаша, ұнағасын, соны орындауға мен де ниеттендім. Енді қазір осы әнді орындап беруге сіздерге рұқсат етсеңіз, орындап берейін алдыңыз. Тамаша. Кезек өзіңізде. Ерке өзен Ақжайық деп аталатын ән. Жайық өзіңсің ән дастан, ақынның жырысын алдаспан, тамырын таратқан тарихсың, ғасырдан ғасырға жалғасқан. Бүгінгі жастарға өнеге, кешегі Махамбет Марғасқан, азамат ерлердің ерлігі архивте қалмайды шаң басқан. Ақжайық ерке өзің ағасың, шайқалған желегі жағасың. Ақжайық далиған даласың, алаштың жатсын бас баласың. Ақжайық далиған даласың, алаштың жатсын бас баласың. Ақжайық ұлылар елесін, күрескен ел үшін, жер үшін, ұлдарың ұлт үшін дұшпанын сыпырып алатын терісін. Жайықтың ақпандай аруы қадірлей біледі серісін. Бабадан қалғасын бағалы туған ел мен үшін, сен үшін. Ақжайық ер өзен ағасын, шайқалған желегі жағасын. Ақжайық далиған даласын, алаштың жатсын бас баласын. Ақжайық далиған даласын, алаштың жатсын бас баласын. Сырымдай би өткен бұл елде, әр сөзі сөзіндей құранның. Мұхиттан ән қалды өлмейтін, тербейтін даласын тұранның. Иесі біздерміз туған жер, шеті мен шегі жоқ мұраның. Ақжайық ер өзен ағасын, шайқалған желегі жағасын. Ақжайық далиған даласын, алаштың жатсын бас баласын. Ақжайық далиған даласын, алаштың жатсын бас баласын. Алаштың жатсын бас баласы. Тамаша ән, керемет орындау. Әнші сазгер деп таныстырдық. Көбіне белгілі бір адамдар бір бағытқа мән береді. Екеуін қатар алып жүру ойыңызда бар ма? Жалпы
қай жағдан қабілетін көбірек? Қабілетіңіз болырақ деп ойлайсыз? Мен енді қабілетім енді бар ғой. Әншілік, сазгерлік? Көбінесе әншілікке бет бұрам. Сосын жаңағы ән шығарғанда жаңағы өзімнің ыңғайыма келетінде қылып, сондай бір сапалы дүниелер жасауға тырысам. Әнді әрлеу деген бар? Әнді әрлеу дегенде енді қазір өзім әрлемейм. Аранжировка дейді ғой қазір, заманның тілімен айтқанда. Таңат Жексенбаев деген ағаларымыз, Жаскелен Қайсағалиев деген ағаларымыздан осындай ән бар еді аға деп ұсынып, солар көмектеседі әрлеуге. Көмегін беріп, ол кісілер ол не керек, бірден қабылдайды. Әнің жақсы екен, мұна әнің дейтін жарыққа шықпаса, ол дейтін сын болады деп. Сондай-сондай ағаларымен жұмыс жасап жатырмыз, елге белгілі. Шығармашылық жолда жүрген соң, мақтау да болады, сын да болады. Болады. Орынды сын ширатат, орынсы сын қиратат деген бар. Қаншалықты сын садағына әлдігіп жүрсіз, қалай қабылдайсыз? Енді сынсыз болмайды ғой енді. Әзірге енді сынды ешкім айтып жатқан жоқ. Ешкімді сын естіген жоқпын. Өнерім туралы, шығармашылығым туралы. Сол. Біз айтады, сын үзілмей, мүн үзілмейді дейді. Енді бұйырса медақынан көп үміт күтеміз. Кәсібейден, әуесқойдан кәсібейге бұйырса көшкен уақытта бәрі менде кездесет деп өлеймін. Сын менде кездесет. Тек мақтай беруге болмайды. Иә, дұрыс айтады, сон бәрі өту керек деп өлеймін. Сыннан өту керек, көтере білу керек сында. Әлде жақсы туындаватса шығады ғой енді. Дұрыс айтады, композиторлардың өздерінің стильдері болады. Ол мүмкін өзінің табиғатына байланысты олар, ол мінезіне байланысты бар. Соған байланысты медақан қазір жұмыс жасап отыр. Өзі айтып отыр, алдағы аға буындармен де ақылдасам дейді. Ол жақсы нәрсе, ол ізденіс жолында жүргенін көрсетеді өзін. Кез келген әншіні көпшілікке танытатын әрине бейнебаян. Бір жақсы әніңізді алып, әдемі етіп, әрлеп, содан кейін клип түсіру ойыңызда бар ма? Қанша деген менде қазір тілге де түрге де қарайды ғой. Көрініп қойсаңыз, танымалдылығыңыз артса, өзіңіздің де шығармашылығыңызды шыңдауға бір ерекше тың серпін береді деп ойлаймыз. Осыған қатысты өзіңіздің ойыңыз қалай? Мен енді аса бір танымалдылыққа, елге көрінуге, экраннан көрінуге және де бір ондай мақсатым жоқ. Жаңа Төрехан ағам айтпақшы, менің осы жылына бір екі ән шығарып, сол бір өскелен ұрпаққа, келешек ұрпаққа айтылып жүрсін, елдің аузында айтылып жүрсін деген мақсат қой бізде. Сол ұстаным мен жұмыс істеп келатырмын. Енді аса, енді клип түсіріп жарыққа шығарайын деген... Клип түсіріп жарыққа шығарайын деген жігіттердің ұсыныстары, балдардың ұсыныстары бар, жоқ емес. Аз емес. Енді ойлап отырым, Айбар ағамның жаңа ерік өзен Ақжайыққа бір клип түрсем ба деген тамаша. Өйткені қазір ақпараттың дамыған заманы, әлеуметтік желілерді пайдалану керек. Солай. Дұрыс. Уақыт көшіне қалмау керек. Қасыңызда достарыңыз бар. Бұл айтқан кезде продюсерлік етуге де болады, көмек көрсетуге де болады деп отыр. Біздің Төрехан, Төреші ағаларым дейтін, енді ондайға жақсы ғой. Жаңа телефон дамып отыр, енді өзі қолпаштап, осы қасында өнерімді бағалап, сен бүйтесің, сен бүйтесің деп, ақыл ойын айтып жүрген осы Төрехандай ағаларым ғой, Айбар ағаларым. Енді жоспарда бар, бұйырса енді ол жағын. Бұлай шетше ағасын ақылдасып қойдық, бірақ әлі жеткен жоқпыз ол деңгейге, бірақ уақыт еншісіне қалдырып отырмыз әзірше. Бірақ жоспарда бар, жақсы бір сапалы дүние шығару. Жалпы медеудің әніне жақсы бір клип түсірсек деген ойда бар, бірақ оны уақыт көрсетеді. Ол уақыты жаңалық болып жатса, сізге міндетті түрде хабар беріп, осы жайық жұртшылығымен бөлісетін боламыз ол қуанышты. Бұйырған нәрсе кетпес дейді, алла қосса сіздер есіп жатасыңдар, көре жатасыңдар.
Осы Ақжайық арнасының студиясында талай таланттың, талай клиптің тұсауы кесілген, солардың қатарын медеуде толықтырады деп сенім білдіреміз. Қазір орындайтын әнің қалай аталады, жалпы шығу себебі тарихын білетін болсаңыз, әңгімелеріңіз? Бұл әнің енді мен... Алдымен атауын айтып өтіңіз. Ақжелкен Ақжайық деген әнім ғой. Жансая апа бір қоңырау шалған, апа осылай әңгереге жайық еліне деген қадырдың елі, жұбандың елі деп ән салайық апа. Мен осы құлшынысын жаңа шабытым келіп тұрғанда маған сөз жасып беріңіз деп өтінгем. Апай, енді Жансай апамыз бірден қол қалып жаңағыдай жарайды жарайды мейлі жан деп осы әнді берген. Соның қарап шығып керемет, керемет жазылған дүние. Соны әнге қосып қазір шырқап жүрім жайық елінің алдында, ел жұрттың алдында. Кезе көзіңізде. Сәттілік. Әдем әнді ендіше бірге тыңдайық. Нағасын берейік, құрметті көрермен. Айлы мекенім ардалашыма, мерім тонған бардаласына. Бас иіп келсе, бауырға басып, құшағын ашқан әр баласына. Ақжайық шалқыған жүрәннің елі, марғасқа мақан деп қыранның елі. Қазақтың бағына жаралғандары, жұбанның елі, қазақтың бағына жаралғандарым, қадірдің елі, жұбанның елі. Ақжайық ақ бата тілектің елі, ауасы жұпары жүректің емі. Елімнің мақтаны аяулы арулар, мәншіктің елі, жібектің елі. Ақжайық шалқыған жүрәннің елі, марғасқа махамбет қыранның елі. Қазақтың бағына жаралғандарым, қадірдің елі, жұбанның елі. Қазақтың бағына жаралғандарым, қадірдің елі, жұбанның елі. Сырымдай келді танып бабаны, тарихтан алған анық бағаны. Құрманғазының күйімен өстік, мұхиттың үйде халықта бәні. Ақжайық шалқыған жүрәннің елі, марғасқа махамбет қыранның елі. Қазақтың бағына жаралғандарым, қадірдің елі, жұбанның елі. Ақжайық шалқыған жүрәннің елі, марғасқа махамбет қыранның елі. Қазақтың бағына жаралғандарым, қадірдің елі, жұбанның елі. Қазақтың бағына жаралғандарым, қадірдің елі, жұбанның елі. Қадірдің елі, жұбанның елі. Керемет ән, құтты болсын. Адамның өміріне есімі де әсер етеді деп жатамыз ғой. Есіміңіздің өзі медеу екен. Медеу Арынбаев деген барша қазаққа танымал мықты әнші бар. Сіздің есіміңізді де соған байланысты қойған ба, әлде басқа да себептері бар ма? Бұл енді
есімді азан шақырып қойғанда, енді оның да тарихы бар. Әкешем мен туған жылы Алматы қаласына барып, демалысқа барып, Медеу музайына барып, демалып, жаңа сырғанақ деп, сол кезде Медеу деп, таудың атын қояйық деп, сол мақсатта осы үлкен кісілерге сынған ғой әкем. Содан Медеу деп азан шақырып атымды қойған. Осылай Медеу болып отырмыз. Медеу деген есімнің өзі төмендеуге болмайды дегенді білдіретін сияқты. Ерекше шын ғой. Биік белестерді бағындыра беріңіз. Жоспар жұмыс болмайды деп айтамыз. Өзіңіздің жеке ойыңыз қалай? Армандамайтын адам жоқ қой. Жаңа көп көрінгім келмейді деп айтасыз. Дегенмен де өнер адамдар, шығармашылық бағытта жұмыстанып жүрген адамдар үшін бұл керек. Енді арманым осы тамаша туындыларым енді барымша ғой енді. Қолдан келгенше жасап жатырмыз. Артымызға дүние қалсын деп, ән қалсын деп. Әннің де есі бар, есері бар дейді. Сондықтан енді арманым, әндерім биік-биік шыңдардан көріне берсін деп. Енді қазақ еліне әрмен қарай шарықтай берсін. Келіп түскен сізге қатысты сауал бар екен. Медеу бауырымыздың жеке ән кеші бола ма дейді. Өзіңіздің туған ауылыңыздан бастарсыз бәлкім. Қандай ойыңыз бар? 30 шақты дүниеңіз болса, тіпті елімізге танымал әншілердің де әндерін алып алып шығармашылық концерт беріп жүргендер де бар ғой, расын айтып берейін. Бар, иә. Енді мен ол жоспарда бар. Алла қаласа, осы көктем айында туған жерім Ақсоғымда, ауылында. Туған жерім ғой, кіндік қаным тамған жер. Сол ауылға бастасам деп тұрмын концертімді. Сол ауылға беремін Алла қаласа, көктем айында. Жақсы. Бұйырса. Бұйырса, жоспарда болды, иә. Басында айтылды. Бастау Ақсоғымнан аламыз дедік. Келесі сұрақ. Бастарыңыздан өткен ерекше қызықты оқиғалар болса айтып берсеңіздер дейді. Жанар есімді көрерменіміз сондай сауал қойыпты. Медеу, сіздің оқиғаларыңыз ерекше екен жаңағыдай. Есіміңіздің өзі бір кішігірім тарих екен. Қызықты оқиғаларыңыз болса дейді көрерменіміз. Не айтамыз? Жоқ, қызықты оқиғалар енді. Айтуға болатыны? Айтуға болатында енді қызықты оқиға есімде қалмапты. Ағаларым, Төрехан ағаларым білмесе енді. Медеуге қатысты не айтасыздар? Медеуге қатысты қызықты жағдайды қазір тазыр есіме түспей тұр, бірақ енді қызық жағдай көп қой. Бірге жүргені, бірге қасында жұмыстанып отыр қой қазіргі таңда. Енді бұрынғы Медеу мен қазіргі Медеудің шабысы бөлек. Қызықты жағдай енді той саласына бір үлкен той басқа басыларда микрофонның батарейнымыз күткен болмады. Соны алып келгеніміз бар еді. Қызық жағдай. Айда, ала сақтайды қасымызда магазин болып, жүріп барып, сол қызық жағдай еді. Ондай нелер болады, иә. Колонканың жаңағы дүниелері пешалкасы кетіп қалатын жағдай да болады. Тоза шығармашылық деген болды. Жауапкершілігі жоғары. Жаңа жүргенде болады фамилиясы. Жағдай бүгін орын алды ғой, енді өзі куәсіз ғой. Жақсы. Сізге де бір сауал қойған екен. Айбар ағамыздың қандай жоспарлары бар, қандай шығармашылығында жаңалықтар бар екен дейді. Сіздің де көрермендеріңіз көріп отыр. Медеудің шығармашылық олғасын көбіне осы жаққа жолдап жатырмын сұрақтарды. Бір екі ауыз айта кетсеңіз. Сұрақ қойып отыр екен. Рахмет көп тыңдармандарыма. Бірақ енді бүгінгі осы отырыс кеш Медеу досымыздың шығармашылығына байланысты болатын. Сондықтан маған жеке шығарсыз. Бұйырса енді жақсы концерттер бар алда. Күшті концерттер бар. Солардың бірі композитор Мұқан Толебаевтың 110 жылдығына байланысты алда. Және Еркін Нұрымбетов ағамыздың 40-қа толған, 50-ге толған жасына байланысты, мерейтойына байланысты концерт берейін деп жатыр қазақ оркестрінің алла осы. Және де тағы сондай концерттер болады. Оны мына біздің филармониямыздың және де осы біздің мәдениет облыстық мәдениет басқармасынан тағы да осындай афишалар шығып тұрады. Соның бәрін қарап отырыңыздар, немесе менің инстаграмыма кіріп қарап отырсаңыздар, мен де салып отырамын алла осы. Рахмет көп көп. Медеу қандай музыкалық аспаптарда ойнай алады екен, сұрап беріңізші дейді. Сұрап бердің ба? Мен енді портапиано, домбыра, қазақтың гитара. Гитара енді шамалы енді. Домбыра мен портапиано. Және тағы бір сауал сізге қойылған.
үйінде өнерге жақын адамдар бар ма? Жалпы кімдерге қарап еліктеп өскен екен дейді. Ол жағын айта келсек енді. Сіз әкем жағынан қазір танымал емессіз, сұрақтар жауып жатыр. Ертең танымал болғаннан кейін. Дұрыс, дұрыс. Енді әкем жағынан енді өнерпаздар жоқ, иә. Өнер адам жоқ екен. Нағаш жақтандырған анам арқылы. Анам кезінде ел сахнасында жүріп, ауыл сахнасында, аудан сахнасында жүріп, Мұхиттің термелерін әуелеткен анам. Домбыра термеші болған. Сол анадан келген, анадан дарыған. Ананың ақысы мен дарыған өнер. Ананың дарыған өнер ол. Әкеңіз өкпелеп қалмасын. Өкпелемей. Атан жақта ешкім жоқ қой? Негізі. Аталардан жоқ қой, аталардан. Арғы аталарыңызды зерттеп қарайтын болсаңыз, бір таланттың шығуы. Шыға-шыға. Заңдылық ол. Кезге келген адамның. Медеу жолдасыма сәттілік тілеймін дейді. Әрқашан жанынан табыламын. Өмірлік жолдасы алуа дейді. Бәрекелді. Бәрекелді. Рахмет, қолдап отқаны. Осы жетпей атыр едіңіз. Қолдап отқаныңа рахмет. Жалпы айтып өтсеңіздер, кез келген шығармашыл адамдар үшін үйдегі отбасының қосатын үлесі ерекше ғой. Оны жұбайыңыз түсінбесе шығармашылыңызды. Ол не керек? Тірліктің қамымен жүре бер, ақша тап деп талап қойса, сіздің әніңіз де бір бұрышта қалып қояр еді. Өйткені кез келгеннің артында көп көлемде ақша жатыр. Тегін көлемде ешкім әрлемейді деген сияқты. Қаншалықты қолдау көрсетеді сізге? Туысқандарыңыз, жолдасыңыз, ата-анаңыз. Иә, қолдау жағынан енді жұбайым қисық қабырғам дейді ғой енді. Қолдауды жақсы көрсетеді. Шық, ел алдына шық, сен мынандай талантпен неге жүрсің, үйде жатпа. Жаңағыдай қолдау білдірейік саған. Іздеген жұмыстан. Әйел адамның да арқасы ғой енді үйдегі қабырғамыздың. Сол қолдап жатады жан жақты. Тума туысқандарым да, аға апаларым, қарындастарым да қолдау білдіріп жатады. Қазір енді эфирде қарап отқан шығар. Жақсы. Тікелей эфирдің де тәмамдалуына аз ғана уақыт қалған екен. Барша ақжайық жұртшылығына айтарларыңыз болса, мархабат. Құрметті тыңдармандар, бүгін Медеу Сырымұлының шығармашылығына байланысты замандасым, досым соған шығармашылығына байланысты кеш өтіп жатыр. Соған байланысты мен де айтарым, Медеу досымның жолы болсын, Медеу жолы ашық болсын, өнерде де әлі де талай белестерді бағындырсын, жақсы-жақсы туындарды дүниеге әкелсін, салмақты, керемет. Өздерінің байқағандай ақжайық туралы әндері көп екен, екі әнінің орындалды бүгін. Өзінің отан сүйгіш екенін, патриот екенін көрсетті. Сол бағытынан айырылмасын, Медақа жолын болсын. Алла осы мына айтқандай, кәуесқойдан кәсіби деңгейге жетуіңізді тілекшімін. Амин. Енді бүгін жайық жұртшылығында Медеу Сырымұлының шығармасы кесіп таныстырдық. Топ енді үш әні орындалды, әлде де көптеген жоспарлар бар. Әлде талай Медеудің әнімен халқымызды қуантатын боламыз деген ойдамыз. Енді Медеу бауырыма тілерім ашық жол. Айбар Қайырханов айтып кеткендей бауырымыз. Саған ашық жол, шығармашылық табыс тілеймін. Осылай ағайын тума, дос жарандар халқым болып сен қолдау білдірсін. Тек биік шыңдарды бағындыра бер. Өзің мақсатың бар еді, халқым менің бір әнімді орындаса, сол арманыңа жетіп жетілдесің. Амин. Бәрекелді сөз. Енді қысқа біраз сауал қойған көрермен бар, тілеген арнаған көрермен бар. Тұрар Ғабдырашитұлы, сіздерге көп-көп рахмет. Иелеп осылай тікелей эфирге Күн Шуақ бағдарламасын шақырып, сауал қойып, шығармашылығымен танысып отырсыздар. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін, творчестволық табыс тілеймін. Рахмет. Аман болыңыздар. Енді шайық елінде еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын дейміз. Ақжайық арнасының басты мақсаттарының бірі тасада жүрген таланттарды жарыққа шығару, көпшілікке көрсету. Алғысымыз шексіз. Шақыртуымызды қабыл алып, арнайы келгендеріңіз үшін алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, хабарымызға бөлінген эфир уақыты осымен тәмам. Келесі кездескенше болыңыздар аман.